Құрметті көрермен, хабарымызды әрі қарай жалғастырамыз. Қазақстанда дәрілік өсімдіктерді пайдалану заңмен реттелмеген. Бұл шикізат қорларының сарқылуына әкелуі мүмкін. Бүгін мәжіліс депутаттары өсімдіктер әлеміне қатысты заң жобасын талқылады. Республиканың өсімдіктер әлемінде ағаш, бұта және шөптесін өсімдіктердің 6000-нан астам түрі бар. Оның ішінде 1500-ға жуық түрі дәрілік өсімдіктер екен. Экология, геология және табиғи ресурстар министрі Серікқали Брекешевтің айтуынша, дәрілік өсімдіктерді жинау көлемінің өсуіне сыртқы нарықтардағы сұраныстың арту ықпал еткен. Кедендік статистика деректері бойынша қазақстандық мия тамыры негізінен Қытай, Түркия және ақш нарықтарында жоғары сұранысқа ие екен. Қазақстан экспортталатын дәрілік өсімдіктердің тізіміне 14 түрі кіреді. Бұл мия, фирула, цистанхи, Туркестан сабын тамыры және басқалары. Мысалы, Қытайға 2018 жылдың бастап 21 жылға дейін 32,7 мың тонна мия тамыры экспортталды. Бұл жалпы ботаника және фитоинтродукция институты ұсынған мия тамырын нақты өнерлер бойынша дайындау көлемінен едәуір асып түседі. Сонымен қатар, экология, геология және табиғи ресурстар министрі күрт көбейген киіктердің санын қалай кемітетіндерін айтты. Оның сөзінше, киелі жануарды атуға рұқсат берілуі мүмкін. Мы будем принимать решение по регулированию численности. Егер біздің ғалымдар киік санын реттеуге рұқсат беретін болса, қазір жұмыс тобымен бүкіл сұрақтарды қарастырып жатырмыз. Оларды ату жолымен де азайтуымыз мүмкін. Негізгі мәселе Батыс Қазақстан облысы бойынша байқалып отыр. Өйткені киіктер қазір ауыл шаруашылығы тауарын өндірушілердің егістіктеріне шығып жатыр. Бүгінгі таңда олардың саны 1 миллион 318 мыңға жетті. Біз популяцияны сақтап қалдық.